Так, ағаштардың бүкілін сындырып. Мен видео түсірмегелі маған да көп болыпты ғой. Ой, видео түсіріп жіберейінші. Так. Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар. Сіздермен бүгін мен Ерназар ғой, короче. Е, достар. Мен видео түсірмегелі маған көп болыпты. Сосын мен видео түсіріп жатырмын. Білмеймін, бірақ бұл видео шыға ма, шықпай ма? Шыға ма, шықпай ма болғанда менде қазір видео түсіруден видео түсірсем, бірақ ол видеолар жоқ болып кетіп жатыр да. Так, енді мен ағаш сындырып жүрмін өстіп. Шахта, ох, орада шахта тұр, походу, иә. Иә, шахта екен. Мына құлын тұр. Так, достар, мен анадағы шахтадан кетіп қалдым, анау шахтадан кетіп қалдым. Охотаға шынымен кеше тамақ іздеуім керек, әйтпесе зомбилар, білесіздер, тамақ болмаса төсегімде жатса зомбилар опасно. Мынандай ағаштардан сындырып алайыншы мен. Ай, маған басты очередь қазір железо табу. Бірінші очередь, короче, ауыл, сосын барып железо алып жатыр. Ох, сосын алып жолай ғой, жолай ғой. Тауық, тауық. Ала берейін. Осыны қалып алайын. Осы етін жеймін, өзімнен қауырсын оқысайын. Керек болады. Араға қойып, мынадан не должен шахта. Былайынан. Так, так, бірінші төсек істейін. Мынандай істей салайын печка. Так, достар, мен мына жақта біраз ресурс жинап алдым. 36, 28 андезит бар ма? Иә. Сосын 36 не көмір. Так, менде жаңа мына жақтан келдім, значит, мен мына жаққа барамын, короче. Мына жақта железопила жоқ екен. Железопилеза жоқ екен. Маған қазір бірінші очередь ауыл табу керек. Ох, пещера. Короче, ана жақта ауыл бар явно. Так, сол ауылды табу керек. Мына жақта че-то не тұрған сияқты ма? Короче, мына жақта пештерге еттерді дамытып жатырмын. Так, анау жақта да жоқ екен. Так, ет піссе мен ет таба аламын да. Сосын анау жақта сырларды жатып көріп қояды. Ана жақта шаманға шығып қоя. Не пісіп жатыр мына жақта? Маған керек емес әзір, пока анау керек емес, жоқ керек. Жоқ керек емес. Мыналар керек емес. Болды, қалған керек. Қымбат ма? Ұйықтап алайын, достар, бірден. Ұйқы басты қызмет дейді. Достар, мен ұйықтап алдым. Видеоны қысқа-қысқа қылып жатқаныма, дұрыс көрсетпей жатқаныма ренжімеңіздер. Себебі менде видео ұзақ болып кетсе, менде видео түсірілмей қалады. Сондықтан да осылай жасап жатырмын, достар, енді. Так, мынада істейтін жоқ па? Так, мына мынандай блогым керек емес пока, иә. Маған не керек? Киркам сынып жатыр, сондықтан кирка керек болды. Қалғаны пока керек емес. Мына тауық таба алайын. Ет қой бұның барлығы. Бағана сиырлар жүреді мына жақта. Ох, тауық. Міне тауықтар көбейіп кетті. Тауықтың болғаны жақсы. О, қойлар. Қойларды алып алайын. Мына пещераға да түсіп қайтайын. Ей, ұрсай, қашпасайшы. Міне, достар, короче. Мына пещераға, айбай, түсіп қайтайын. Достар, железо тауып алдым, короче. Жаңаға түскен не пещерамда жоқ, соның дәл жанында. Қарама-қарсы, короче, жердің астымен жүре берсе, осылай бір шахта тауып алдым. Пещера соның ішінде бар екен. Жанында да болу керек, иә, бәсе бар екен. Жанында болу керек деп едім, бар екен. Әйтпесе тастап кететін едім мына железоларды. Вот басқа жоқ шығар енді. Әлде тағы қазып келемін. Мысалы, булыжник алсайшы, тағы 3 печка аламын ма? 3 печка алуға тағы бір булыжник алсайын. Так. Так, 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 так. Булыжниктен тағы заттар жасауға керек болады, так что ала беремін. Жақсы болды ғой мыналардың барлығы. Ей, ох, төбемде де железо. Ойбай, күшті ғой анау. Достар, менің киркам сынып қалды. Жаңа кирка алып алдым. Ойбай, не, не, мына жақта дейтін толып жатыр ғой. Бір стак булыжник ала салайын. Үй соғамын ғой өйткені. Үй соғуға керек болып қалар. Ол да тым басып қалған шығар уже. Айтқан жоқпын. Короче, кете берейін мен енді. Так, достар, иә. Мен видеодан тыс уже менде қанша минут? Так, 17 минут. Видеодан тыс 17 минут бойы Майнкрафт ойнап отырмын. Майнкрафттың күнімен санағанда 4 рет ұйықтадым. 4 рет ұйықтадым, короче. Бір ауыл таппадым ғой. 17 минут бойы аралап, мынандай ресурс жинап алдым ғой, короче. 21 железо, 14 ет, 15 па, 16 ма ет әйтеуір. Бағана бір рет санағымда 13 күн қарағанда. Ей, нана. Достар, мен тағы да видеоны өшіремін. Самалға жоғала тұрамын. Сондықтан да ауыл тауып алсам, болмаса ресурс тапқанда қосамын. Достар, мен видеоны аяқтаймын осырадан. Так, чё-то, бір минут аяқтамайды екен, бір минут шамалы күтеді екенсіздер. Паук неғып жүр күндіз? Спавн ба, немене нары? Ойба, қоян тұр еті. Мә, железо. Опа, байдың. А, нарыда спавн тұр ғой. Не екен? Так, алып алайын. Мә, мына о, седло, так, оқ керек емес. Мынаны палкаға. Так, мынаны нараға қойып алайын. Ол балағандар керек емес. Кет. Қаш, достар. Кішкентай аяқтым қалды. Мен өліп қалсам болмайды. О, достар, мен қашып кеттім әрең деп. Так, мен де не қылдым? Әйтеуір оқ седло алдым мен. Аттарға сап алайын. Как раз тұрған айтамын да, седло тұр и жылқы тұр. Жылқы қайсысы? Мынау ма, әлде анау ма? Мынау қатты секіретін жылқы екен. Мынау жақсы жүреді екен. Седло қайда? Салам да, мынаны салам. Как раз алтынның заты да бар екен. Боп, достар, осырадан мен видеоны аяқтаймын. Енді келесі бөлімде достарым да келетін болады. Так что видеоға лайк басыңыздар.